Ара өсіретін құрал саймандар, олардың қолданылуы мен қойылатын талаптар. Омартаның Рутов, Лангстрот, Дадан секілді бірнеше түрі болады. Біздің жағдайда доктор Балара шаруа қожалығы арайыларының Дадан жиесін пайдаланады. Мұнда біз омартаның үш түрлі жиесін қолданамыз. Ол полиуретанды омарта, түрік омартасы деуге болады. Ол ақылды үй жиесі бойынша салынған. Демек, мұнда көшіп қонуға, қыстауға, жұмыс істеуге де өте ыңғайлы. Ал ағаш омартаға келсек, ара өсірушілер арасында бұған қатысты үлкен пікірталас бар. Дегенмен, ағаштың ата ағаш, табиғи нәрсе. Мына омарталар заманауи қос корпусты дадандық омарталармен теңестірілген. Бұл да көп корпусты, көшуге де ыңғайлы. Бал арасын өсіріп өндіруге өте ыңғайлы. Мысалы, мынандай шатыр асты қақпағын жасаймыз. Міне, бірінші корпус, бал арасы өсіп көбейе бастағанда екінші корпус, сосын үшінші корпус. Яғни біз осылай аралар отбасын құрған сайын үлкейте береміз. Ұяшықтар ішіне осындай тіреулер орнатылады. До того момента, как бы мы пчелиную семью отводки начнем делать, можно, в общем, корпусами как бы наращивать сами эти. Внутри вот те самые вот эти рамочки работают. Для начинающих пчеловодов что это? Это самый главный... Жас омарташылар үшін бұл ең басты құрал сайман. Омарта ішіне тіре орнатылып, сым тартылады. Жаңа бастаған омарташы өнім алған соң, оны одан әрі көбейте бастайды. Ара отбасына айналады. Дальше его наращивание, превращение его в большую как бы семью идет. Это вот дымарь. Дымарем пользуются пчеловоды. Бұл түтіндеткіш. Ара өсірушілер мұны балды шығаруда немесе жабдықтандыру кезінде пайдаланады. Көктемде ерте тексеріс кезінде де қолданылады. Кейбіреулер түтіндеткіштің түтіні араларға кері әсер етеді. Аралардың ашуын басады деп ойлайды. Біздің жағдайда аралар түтіндеткенде балды бейсаналы түрде аузына жинап алады. Олар сырттан келген біреу балды алып кетпекші деп ойлайды. Он думает, что существо извне пришел для того, чтобы забрать мед. Один из основных инвентарей, которые вот обязательно нужны, это стамеска. Ара өсірушіге қажет басты құрал – қашау. Біз аралар отбасын аралай бастағанда қашау міндетті түрде болу керек. Мына қашау көп құрылымды. Торды тартуға, жыл жұтуға өте жайлы деуге болады. Этими можно рамку вытягивать, вот здесь можно раздвигать. И очень как бы удобно. Для того, чтобы когда мед берут... Мәселен, балды немесе жақтаулардан балды алғанда, міндетті түрде шын ұшқымен немесе омарта пышағымен алу керек. Или вот пасечным ножом. Есть, конечно, много как бы инвентарей. Әрине, бүгінгі күнде түрлі құрал жабдықтар бар. Көбі соларды пайдаланады. Мәселен, аналық бал арасын кейде отбасы оған әбден үйрену үшін маткаға бөліп қоямыз. Ол үшін мына аналық бал арасы қалпақшаларын қолданамыз. Ол үшін 12 вольттық ұлғайу жүйесін ұстаймыз. Балды бөліп шығару кезінде жылжымалы жәшіктер пайдаланылады. Мысалы, бізге қажет бал жақтауларының бірнешеуін осында салып, бал бөліп алуға қолданамыз. Жұмыс барысында жақтауларды бөліп шығаруда біз шөткемен жұмыс істейміз. Бұл ара өсірушілер үшін аса маңызды құрал жабдық. Тұрақты омартада немесе көшпелі ара ұяшықтарында жұмыс істеп болған соң залалсыздандыру керек. Тек сонда ғана ол тазаланып жұмыс істеуге дайын тұру қажет. Начинающим пчеловоду, конечно, обязательно нужна специальная одежда, одежда защиты как бы от... Жас омарташыға әрине арнайы киім керек, себебі ара өзін қорғаймын деп адамды шағып алуы мүмкін. Кейде адамның аллергиясы шығуы ықтимал. Сондықтан ара өсірушіге алдымен ара уы өтпейтін арнайы киім алу керек. Пчеловодному пути работать, ему нужна очень хорошая как бы одежда, через которую вот эти укусы не проходят. В последнее время у нас идет технология выращивания. Соңғы уақытта бізде ұяшық балдарын өсіру технологиясы қолға алынып келеді. Біздің ойымызша,
Бал жақтауларынан балауыз қақпақшаларын кесу кезінде балдың нәрде кесіліп кетеді. Ондай болмау үшін біз араларға арнайы торшалар әзірледік. Ол аралар жұмысын бітірген соң арнайы балауыз қақпақшалармен жабылып, дайын өнімге айналады. Бұл жерде балды жеке бөліп керек емес. Өйткені қақпақшаларда адам ағзасына қажетсіз бактериялар мен вирустарды өлтіретін лизоцим бар. Имеет свойство убивать бактерии, вирусы, которые не нужны человеческому организму.